Ассалаумағалейкум, қаптаған ел, жылқысын жалын кесіп баптаған ел, бүгін міне думанды той болар деп, асқазанды сарымайдай сақтаған ел, армысыңдар бәріңде жаста кәрің, ашық болсын жайылған дастарханың, шежірені шертетін шекесінен, сәлем бердік төрдегі ақсақалым. Талабымды салмақтап бағалармын, жолымен жүріп келген бабалардың, нарықта да қымтетіп майыспаған, қалайсыңдар қаранардай ағаларым, алдарыңызға келіп тұрған, бір Аллаға сеніп тұрған, ұлы жүз Сіргелі батыр елінің баласы, Киелі Қазығұрт ауданының тумасы, Түркістан облысы мен Шымкент қаласының асабасы, Сапар деген ұлдарыңыз мен болам, қуаныш құтты болсын деп, той төріне келіп отқан бақытжан, бір қол соғып қойыңыздар. Бүтін болса ел жақсы, сұлу болса көл жақсы, адасқанға ай жақсы, ал жылқыға сай жақсы, мінгенге тай жақсы, ұстамаса гай жақсы, нанға жаққан май жақсы, бермесе де бай жақсы, бәрін айтты бірін айт, сарайыңды ашатын, шалшағанды басатын, осындай біздің көңілі кең, сарайдай тасыған той иегелерінің үйінен құдалармен ішкен шай жақсы.